Салмаққа келетін болсақ, тікелей әсер етеді, өйткені былай негізінде біз түнде кәдімгідей біраз калория жұмсаймыз ұйықтап жатқан кезде. Неге? Өйткені ағзаны перестройка ғой, қалпына келтіру үшін көп жұмыс болады. Стройка болады кәдімгідей. Енді ұйқыңыз сапалы болса бола алады бұл, және мелатониннің нормасына жетіп тұрса бола алады бұл. Болмаса, біздің ағзамыз оны басқаша реттегісі келеді, и біздің қанымыздан бұлшық етке пайдалы гормондарды, витаминдерді сол құрылысқа жібереді. Негізі ол бұлшық етке кету керек еді. Енді бізде грелин деген гормон бар. Грелин гормоны аштық гормоны. Түнде ұйқысы дұрыс болмаған адам грелин гормоны бик болып тұр, оянады. Ол күндіз өзі байқамай көп нәрсе жегісі келеді. Негізінде шешімі дұрыс ұйықтау еді. Өзін аш сезінеді. Екінші мәселе, бірақ күн дұрыс ұйықтамаған адам қандағы глюкоза мөлшері 6%-ға түсіп кетеді. Енді глюкоза ол қант қой, тәтті ғой. Біз сосын сырттан іздейміз. Испанский чизкейк жегіміз келеді. Негізінде ұйқымен реттеу керек еді. Бұл өзі реттелетін еді. Ұйқы дұрыс болса. Енді осы екі фактор қосылған кезде мен көп тамақ жей беремін. Көп тамақ жей бергенім үшін және түнде бұл энергияны қорыта алмағаным үшін әрине салмақ қосылады.